достар біз жаңа айтқандай біздің дербес компьютерде де микробағдарлама болады және оны bios деп атайды яғни бұл Basic Input Output Services деген мағына білдіреді біз олай болса мына жерде берілген мағлұматтармен танысайық және BIOS-пен қазір өзіміз шын өмірде көреміз яғни қараңыздар cpu яғни процессор компьютерге қосылған барлық құрылғылармен ғажайып түрде бірден жұмыс жасап кете алмайды яғни бұл түсінікті деген ойдамын мысалы сіз компьютер сатып алсаңыз немесе жаңадан компьютерді іске қосатын болсаңыз онда операциялық жүйе және де басқа да ешқандай бағдарлама болмаса сіздің процессорыңыз компьютерге қосылған барлық құрылғы туралы ақпаратты білмеуі мүмкін яғни ол жердегі қатқыл дисктің моделі қандай шығарушы компания қандай қатқыл дискінің көлемі қандай оның барлығы процессорға белгісіз болуы мүмкін сондай ақ басқа да енгізу шығару құрылғылары мысалы монитор немесе пернетақта тінтуір осы құрылғылардың барлығын процессор алғаш іске қосылғанда білмейді және оған қолдау көрсетіп яғни процессорға көмек беріп құрылғылармен қалай жұмыс жасау керек екендігін көрсететін қосымша бағдарлама қажет және бұл бағдарламалық жабдық CPU, яғни дербес компьютерлерде BIOS деп аталады деп жазған екен және бірден көрсетіп кетейін BIOS қайда орналасады деген болса олды, онда алдында айтқандай осы Read Only Memory Chip, яғни тек оқуға арналған жедел жады және ол тоқ көзіне тәуелсіз ол біздің мысалы жүйелік тақшада орналасады мына жерде яғни мен Google-дан BIOS чипы ол жүйелік тақшадағы суретін көрсетіңіз деп іздедім және әртүрлі нұсқалар шықты жүйелік тақшаның да бүгінгі таңда өте, -өте түрі көп екенін ескерсек ол жердегі биос чипы яғни ром read only memory чипы қай жерде орналасқанын нақты айту өте қиын бірақ бір екі мысалды келтіретін болсақ мысалы мына жерде суретке қарасаңыздар осы жүйелік тақшаның кішкентай ғана бір бөлігін алып тұрған read only memory биос чипын көреміз сол сияқты кішкене төмен қарай түссем кейбір жүйелік тақшаларда биос деп жазып қоятын байқайсыздар яғни осы жүйелік тақшада биос біздің микро бағдарлама орналасады да. енді сіздер айтуларыңыз мүмкін клавиатура яғни пернетақтаның да түрлері өте көп монитордың да түрлері өте көп оны қалай біледі деп бұл жерде пернетақтаның және монитордың жұмыс жасау сыртқа шығаруы ол бір өзінің заңдылығы яғни тұрақты әлемдік стандарты бар сол стандартқа байланысты осы биос микро бағдарламасы жазылады және біз алғаш ең алғаш қосылған компьютерді дербес компьютерді де басқаруға мүмкіндік аламыз және болашақта біздің компьютерге басқа құрылғылар қосатын болсақ оларға осы процессормен яғни ци мен байланыс ұйымдастыру үшін сервисес деп аталынатын бағдарламалар немесе көбімізге белгілі драйвер деп аталатын бағдарламаларды қоямыз мысалы аудиокарта видеокарта немесе кез келген сырттан басқа да құрылғылар қосатын болсақ біздің компьютеріміз сол құрылғымен қалай жұмыс жасау керек екенін білу үшін оған арнайы бағдарлама яғни шығарушы өндіруші компания драйверді жазады мысалы енді windows 10 операциялық жүйесі мысалы біздің компьютерде орнатылған болса біздің процессор жұмыс жасап тұр алайда біз оған сырттан басқа бір видеокарта немесе аудиокарта басқа да бір кез келген құрылғыны компьютерге қосамыз енді бізге осы процессор осы құрылғымен сырттан қосылғымен құрылғымен қалай жұмыс жасау керек екенін түсіну үшін оның арасында осы сыртқы құрылғыны шығарушы мануфактур яғни ә, manufacture company деп айтып жатады шығарушы компания операциялық он жүйесіне және біздің процессорге байланысты арнайы бағдарламаны өзінің ресми сайттарында немесе бірге DVD дискіде сізге береді және сіз осы драйверлерді орнатып сыртқы құрылғы мен процессордың арасындағы байланыс қалай жұмыс жасау керек екенін нұсқайсыз және жазып кеткен екенбіз осы компьютерге енгізу шығару құрылғыларының барлығына драйвер қажет деп яғни кез келген құрылғы сіздің компьютеріңізбен операциялық жүйеңізбен және процессормен жұмыс жасау қажет болса оған арнайы бағдарлама драйвер қажет енді биос қайда сақталады деген сұраққа жаңа жауап бердік ол жүйелік тақшада Read only Memory, яғни тек оқуға арналған көз ток көзіне тәуелсіз жұмыс жасайтын чипте сақталады енді төмен қарай түсейін техникалық мамандар осы ром чипте сақталатын қандай да бағдарламалар жиынтығын фирмуэ деп айтып жатады дейді яғни ол мен сіздерге алдында айтқандай электрондық құрылғылардың барлығында осы тек ә, тоқ көзіне тәуелсіз сақтау құрылғысы чип болады және ол жерде жазылған программалық жабдық бағдарлама фирмуэ деп аталып жатады енді мына жерде біздің дербес компьютерлер үшін фирмуэ яғни микробағдарлама ол биос деп айта аламыз енді достар байосты мысал ретінде көрейік ол үшін мен қазір мына жердегі виртуалды машинаға келемін және сіздер бұл жерде мысалы не жұмыс жасап тұрғанын білмесеңіздер мүлдем назар аударудың қажеті жоқ тек қана мен айтқым келетіні мысалы бұл осы компьютерді симуляция жасайды деп айта аламыз және мен осы жерде қалыпқа келтіру жұмыстарын жасаймын яғни мен қазір сеттингске келейін және осы жерде мысалы options және advanced соның ішінде мен қазір жазамын яғни қараңыздар осы компьютер қалай қосылсын деген сұраққа жауап береміз соның ішінде микробағдарламаны биос болсын деп таңдаймын және OK кнопкасын басамын енді осы компьютерді мен биосқа жүктеуге тапсырма берейін яғни іске қосу соның ішінде мен айтам, осы микро қосыл деп және біздің алдымызда көріп отырғанымыз осы биос деп айтуға тура келеді мысалы қараңыздар енді сіздерде компьютерді алғаш сатып алған болсаңыздар немесе ноутбук алған болсаңыздар оның осындай ішіндегі утилитасы микро бағдарламасына келесіздер және оны басу мысалы әртүрлі кнопкамен іске асуы мүмкін яғни ол ноутбуктың компьютердің моделіне байланысты кейбір өндірушілер escape кнопкасы немесе F2 немесе дел кнопкаларын жасап жатады яғни делат кнопкасы енді сіз қажетті кнопканы басасыз және осы микро бағдарламаға түсесіз және көріп отырғандарыңыздай бұл жердегі интерфейс өте қарапайым болып келеді және көп жағдайда ағылшын тілінде болатынын айтқым келеді сіз оны басқару үшін пернетақтадағы оңға солға немесе жоғары төмен кнопкаларын басасыз яғни көріп отырғандарыңыздай мен қазір main парақшасында тұрмын одан соң пернетақтадағы оңға нүктесін бассам мен advanced яғни жоғары деңгейдегі қалыпқа келтіру жұмыстарына кіремін сондай ақ security бұл қауіпсіздік одан соң boot бұл жерде біз қандай құрылғылармен жүктелетіні қай құрылғы бірінші жүктелетіні екінші қай құрылғы жүктеледі осындай таңдауларды жасаймыз одан соң эxcи бұл бізде ә, біздің жасаған өзгерістерді сақтап сыртқа шығуға мүмкіндік береді немесе өзгерістерді біз мүлдем жойып тастасақ болады сондай ақ біз осы байостың яғни микробағдарламаның ең алғашқы қарапайым зауыттан шыққан нұсқасында жүктесек болады сондай ақ көріп отырғандарыңыздай барлық өзгерістерді сақтауға немесе өзгерістерді жоюға мүмкіндік береді және bios микро бағдарламасындағы барлық пункттерге тоқталып кету маған қазір қажет емес деп ойлаймын себебі олар ә, осы жүйелікті тақшаға және компьютерге байланысты өте ерекше болып келеді сіз өзіңіздің сатып алған жүйеңізге пернетақ ә, яғни жүйелікті ақшаңызға және ноутбугыңызға байланысты осы BIOS-тың ерекшеліктері қалыпқа келтіру жұмыстары қалай жасалатынын көрсеңіздер болады мысалы қараңыздар менде қазір hp ноутбугы алдымда тұр және мен осы Google-дағы парақшасына келіп hp десктоп, яғни дербес компьютерлері сондай ақ басқа да мысалы ноутбуктарға арналған bios қалыпқа келтіру жұмыстарын қарастырсам болады яғни ол жерде hp компаниясы өзінің тұтынушыларына қолдау көрсету үшін барлық ақпаратты толық жазып қойған яғни қарасаңыздар бұл жерде баосқа түскен кезде ол жерде көретіндеріңіз мысалы system information яғни жүйе туралы ақпарат сондай ақ system log немесе компьютердегі уақыт пен ай күндер туралы мәлімет сондай ақ бастапқы қалыпқа келтіру жұмыстары яғни әр парақшаны әр бетті анықтама беріп түсіндіріп қойған яғни қарасаңыздар мына жерде файлда не табасыз сторажда не табасыз security не табасыз сондай ақ мысалы security де айтқан екен сіз құпия сөздерді қоя аласыз яғни сіз осы микро бағдарламаға сондай компьютерге ашу үшін қажетті кодтарды қоя аласыз aванce бөлімінде сіз мысалы қалай компьютеріңіз іске қосылады сондай ақ ол жердегі шиналар сондай ақ құрылғыларды басқару наблок батырмасы не қызмет атқарады осының барлығын басқара аласыздар депті ал мысалы пower бөлімінде яғни қуат көлімінде сіз осы компьютеріңіздегі қуатты басқару жұмыстарын іске асырасыздар енді storage деп отырған әрине бұл сақтау құрылғыларын басқару файл ол әрине осы компьютер туралы ақпарат алу жаңа көрсеткен өзгерістерді сақтау немесе оны жою енді оның әр әрқайсысына жеке тоқталған екен яғни, яғни оның ішінде де мысалы көптеген басқару мүмкіндіктері болуы мүмкін мысалы сеьюритидің ішінде мысалы мына жерге біреуіне кіріп тағы да өзгерістер жасауымыз мүмкін сол сияқты бутқа кіріп мысалы буттың ішіне кіріп оның да өзгерістерін жасауымыз мүмкін яғни көріп отырғандарыңыздай ол жердегі әрбір менюге әрбір навигация панельдеріне жеке жеке анықтама берген сіз де осындай анықтамаларды өзіңіздің компьютеріңізге жүйелеріңізге байланысты оқысаңыздар болады енді достар айтқым келетіні бүгінгі таңда осы bios жүйесін микробағдарламасын UEFI ufi деп аталынатын жаңа нұсқасы ауыстырды және UEFI қазіргі таңдағы көптеген жүйелік тақшаларда компьютерлерде кездесіп жатады және biosпен бірге жүреді яғни ол Ә, бұрынғы жаңа және де жаңа технологияның барлығын қолдану үшін екеуі бірге қатар жүреді деп айта аламыз және бұл UEFI жаңа микро бізге бірнеше артықшылықтар береді ол қандай мысалы UEFI осы gpt деп аталынатын GUID Partition table деп аталынатын арнайы технологияны қолданып екі терабайттан асатын қатқыл дискілерден операциялық жүйені яғни жүктеуге оны қолдануға мүмкіндік береді сондай ақ да процессордан тәуелсіз архитектура бар деген екен яғни қараңыздар а, процессор мысалы іске қосылмай тұрып ufiмен жұмыс жасауға және де компьютердегі басқа да құрылғыларды басқаруға мүмкіндік береді дегенді білдіреді сондай ақ процессордан тәуелсіз драйверлер яғни тағы басқа құрылғылармен бағдарламалық жабдықтармен байланыс орната аламыз және басқару мүмкіндігі пайда болады сондай ақ операциялық жүйеге икемді орта деген екен соның ішінде желінің мүмкіндігі дейді яғни UFI жаңа микро бағдарламасы осы операциялық жүйе орнататын болсақ оны басқаруға және де кейбір қалыпқа келтіру жұмыстарын жасауға мүмкіндік береді сондай ақ желілік мүмкіндік деп отырған ufi көмегімен мысалы біз желіден де осы операциялық жүйені компьютерлерге дербес компьютерлерге басқа да компьютерлерге орнатып орнату мүмкіндігін аламыз енді ufi туралы ақпарат айтатын болсам бұл да өте биосқа ұқсас болып келеді және оны көру үшін мысалы мен мына компьютерді қазір тез өшірейін тағы да кішкене қалыпқа келтіру жұмыстарын жасаймын яғни қараңыздар мен қазір Settings. одан соң Options. және advanced соның ішінде енді айтамын бізге қажетті микробағдарлама UEFI болсын деймін және сақтаймын енді компьютерді UEFI жүйесіне іске қосайын яғни қараңыздар және бізде UEFI жүктелді енді көріп отырғандарыңыздай бұл жерде аса мықты ерекшеліктің жоқ екенін байқаймыз яғни сіздің интерфейстеріңіз тағы да осындай командалық яғни ағылшын тілінде команда беріледі және сіз ол жерде қалыпқа келтіру жұмыстарын жасайсыз және достар әрине түсініп отырғандарыңыздай мендегі виртуалды машинадағы UFI, сондай ақ BIOS микробағдарламалары өте қарапайым өте бастапқы деңгейде жасалғанын байқап отырсыздар яғни бұл жүрде виртуалды машина болғандықтан ол жерде деген функциялары шектеулі алайда шын өмірдегі компьютерлерде бұл жүрдегі көрсеткіштер көп болуы мүмкін және оның барлығымен сіздерді жеке қазір таныстырып кете алмаймын тек айтарым сіз оның барлығын интернеттен осы өзіңіздің жүйелік тақшаңызға жүйеңізге байланысты оқып таныссаңыздар болады жарайды олай болса мен жүйені жаба тұрайын және келесі ақпарат, ақпаратпен танысайық және бізде келесі ол power on self test деп жазылған екен power on self Test деп отырғанымыз бұл википедия парақшасын ашайық және осы жердегі берген мағлұматпен танысайық және бұл жерде жазған екен power on self test немесе пост ол компьютер іске қосылған сәтте бірден жүргізілетін осы микробағдарлама арқылы жүргізілетін тесттілеу дейді яғни сіздің компьютеріңіз іске қосылады және де өзіндегі осы BIOS, немесе басқа да микробағдарламада жазылған командаларды орындай отырып өзіне қажетті ақпаратты жинай бастайды яғни біздің дербес компьютерлерде ол не істейді яғни бірінші ол өзінде процессордың бар екенін жедел жадының бар екенін және де қатқыл дискінің бар екенін яғни осындай ең алғашқы ең жұмысына қажетті құрылғылардың бар екенін тексереді және де осы нәтижелер мысалы дисплейге немесе мониторға шығуы мүмкін ал егерде ондай жағдай болмаса мысалы бірден мониторға немесе дисплейге шығару мүмкіндігі болмаса ол жерде басқа да адамға түсінікті болу үшін индикатор лампалары болады дейді немесе спикерлер қосылуы мүмкін дейді яғни сіздер компьютерді іске қосқан кезде ол жерде ә, кейбір яғни лампалардың жанып өшіп тұрғанын байқайсыздар немесе ол жерде бип кноп яғни дыбысы шығады яғни компьютер іске қосылады және сол жерде егер барлығы сәтті өтсе осы сізге сигнал беріп жұмыс жасауға мүмкіндік жасайды ал егер де компьютерде қандай да бір ақаулықтар пайда болса онда сізге бұл жердегі шығатын дауыс басқаша болады және біз онымен қазір төменде танысамыз дербес компьютерлерде пост деп отырғанымыз ол операциялық жүйе жүктелгенге дейінгі іске асатын жағдай болып саналады дейді және ол сәтті өтіп жатса бoodsтtrаp лоудер деген бағдарлама орнатылады орындалады деді және операциялық жүйе жүктелуге команда беріледі дейді енді кішкене төмен қарай түсетін болсақ бұл жерде көретініміз осы ә, пост дауыстары дыбыстарының кодтары әртүрлі болып келетін байқайсыздар яғни ең алғашқы ibm компанияларының құрылғыларында мысалы ә, әртүрлі дыбыстың әртүрлі мағына бергенін байқайсыздар сондай ақ ami пост дауыстар да әртүрлі болып келетін байқайсыздар енді бізді қызықтырып отырғаны комптиа сертификатына байланысты дыбыстар және қараңыздар мысалы ол жерде тұрақты түрде бір қысқа бип дауысы болса онда сізде мысалы қоректендіру жүйесінде бір қандай да бір ақау болуы мүмкін дейді ал егерде компьютерден шығатын дыбыстың дауысы өте ұзақ және де бір тонда болатын болса онда сізде ол жерде жедел жадында қандай да бір ақау болуы мүмкін дейді сондай ақ стеди дейді яғни тұрақты ұзақ дауыс шығатын болса онда сіздің қоректендіру жүйеңізде бір қандай да ақау болуы мүмкін дейді енді сізде ешқандай дауыс шықпаса мысалы қоректендіру жүйесі ба, қате болуы мүмкін немесе басқа да бір қоректендіру жүйесімен қателік болуы мүмкін дейді яғни көріп отырғандарыңыздай осы компьютердің алғаш іске қосылғанда шығаратын дауысына байланысты ақаулықтарды жою сондай ақ диагностика жасау жұмыстарын жүргізуге болады сіз енді өзіңіздің компьютерге немесе ноутбугыңызға байланысты осындай дауыстар шығып жатса оның интернеттен не мағына беретінін қарап іздестіріп білсеңіздер болады ал енді cоmт сертификатына байланысты осындай анықтама берілген екен олай болса мен сабақтың келесі бөліміне көшейін және симос және ртс дегенмен танысайық және бұл жерде жазған екен bios микро бағдарламасы ROM-да сақталғандықтан және ROM, Read Only Memory, тек оқуға мүмкіндік беретіндіктен компьютерді жүктеген сайын конфигурацияны өзгертіп тұрмасы үшін BIOS параметрлерін сақтайтын орын қажет яғни қараңыздар сіз BIOS қандай да бір өзгерістер жасадыңыз ол жерде сіз қалыпқа келтіру жұмыстарын жасатыңыз, мысалы қай ақпарат бірінші жүктеледі ол жердегі құпия сөздер қандай немесе басқа да бір қалыпқа келтіру жұмыстарын жасадыңыз енді ол бір жерде сақталу керек алайда біздің BIOS бағдарламасы орнатылған read ONLY Memory оны сақтауға мүмкіндік бермейді себебі ол жерге жазу құқығымыз біздің жоқ яғни ол жерден тек оқылады енді осы біздің жасаған өзгерістерді компьютер сөнген кезде жұмыс жасап тұру үшін ә, кішкене батареяға қосылған жедел жады микрочипте сақталынады дейді және бұл жадыны қосымша медал металл оксидті жартылай өткізгіш немесе complementary metal оксид semiconductor немесе симос чип деп атайды яғни симос чипі осы биоста жасалған параметрлерді өзгерістерді қалыпқа келтіру жұмыстарын өзінде сақтап тұрады және де жазған екен биос параметрлерін сақтаудан басқа симос жүйесі ә, яғни CMOS чипі осы жүйенің нақты уақытын сағатын сақтап тұрады сондықтан әр жүктеу кезінде сіз компьютерде сағатты өзгертіп тұрмайсыз дейді яғни оны да көруге болады мысалы сіздер қараңыздар ә, жүйелік тақшада мен қазір жазамын cmos чип он motherboard деп және бір мына бір сурет өте тамаша нұсқау келтірген сияқты яғни қараңыздар біз, бізде мына жерде cmos чипіне арналған батарея яғни қоректендіру көзі тұр чип осы жерде бір жақын маңда тұр деп айта аламыз және осы батареяның көмегімен биоста жасалған биос чипінде жасалған қалыпқа келтіру жұмыстарын CMOS өзінде сақтайды CMOS чипі өзінде сақтайды және real time system яғни біздің компьютердегі уақытты да ұстап тұруға мүмкіндік береді енді әрине бұл батареяның жұмыс жасау мүмкіндігі жылдап саналады алайда кейбір ноутбуктарда немесе компьютерлерде бірнеше уақыт өткеннен кейін бұл батареяның қуаты кетіп сіздің компьютеріңізде осы simos настройкалары қалыпқа келтіру жұмыстары сондай сағат сақталмауы мүмкін сондықтан осы батареяны ауыстырып жатады енді ол түсінікті болды деген ойдамын олай болса достар енді биос микро орнатылған дербес компьютер қалай іске қосылатынын және операциялық, жүгін, операциялық жүйені жүктейтінімен танысайық яғни қараңыздар сіздер ең алғаш компьютерді іске қосқан кезде ол, жер, ол жердегі қоректендіру схемасы тиісті кернеуді тексереді дейді және одан кейін power good деп аталатын сымға сигнал жіберіп процессорды оятады яғни компьютерді ең алғаш қосқан кезде ол жердегі жұмыс жасауына қажетті ең бірінші құрылғы ол әрине процессор процессор оянады және кодталып қойған жады адресін яғни өзінің бір жадында кодталып қойған бір команда болады соны адрес шинасымен жібереді дейді ол қайда барады ол ромға барады яғни read only memory-ға барады және ол жердегі ең алғашқы бағдарлама пост яғни power on self тест деп аталынатын бағдарламаны іске қосады егерде пост сәтті өтсе соңғы биос функциясы бут страп лоудерді іске қосады дейді және бут страп лоудер симосты қарап яғни симостағы қалыпқа келтіру жұмыстары ол жердегі параметрлерді қарайды және операциялық жүйені қайдан жүктеу керек екенін біледі дейді яғни сіздер осы биоста және де соның ішінде биоста жаңа көріп өткендеріңіздей қай жерден операциялық жүйені жүктеу керек екенін сіз бут ордер деген жерде көрсетіп қоясыздар және сіздің bootloader осы осы тағы параметрлерді қарап операциялық жүйенің қайдан жүктеу керек екенін айтады және төмен жағында жазып кеткен екен барлық дерлік сақтау құрылғылары яғни қатқыл диск SSD диск CD диск DVD диск немесе USB диск болсын барлығына осы жүктеу секторы немесе бут сектор деп аталынатын белгілі бір орынды бөліп операциялық жүйені жүктеуге конфигурациялауға болады яғни сіздер білесіздер біз CD дисктан dvd дисктан немесе usb дисктан операциялық жүйелерді жүктеуге мүмкіндік аламыз енді бұл жерде жазылған екен бұл сектор арнайы бағдарламалық код көмегімен операциялық жүйені жүктейді дейді бустrап лодер өзін жедел жададан алып тастайды және операциялық жүйеге ары қарай басқаруды тапсырады дейді яғни буstrап енді бізде жедел жададан кетеді және операциялық жүйе жедел жағдаға жүктеліп барлық ары қарай компьютерді басқару жұмыстарын өзінің қолына алады тамаша олай болса бұл түсінікті болды деген ойдамын енді биос пен симостың арасындағы байланысты да біз түсіндік ә, кейбір жағдайда болып жатады осы біз симосты жоюға яғни параметрлерді жоюға тура келеді ондай жағдайлар іске асып жатады оны қалай іске асы арым, асырамыз деген сұрақ туындайтын болса сіздің дербес компьютеріңізде немесе ноутбуктың жүйелік тақшасында арнайы нүкте болады сіз соны бассаңыз осы CMOS-тағы параметрлер жойылады немесе қадымғы батареяны алып тастауға болады және де CMOS-тағы сақталған ә, құрылғылардың барлығы жойылады сондай ақ flashing rom дегеніміз ол BIOS-ты мысалы жаңарту керек болса немесе қайта орнату керек болса іске асатын жағдай яғни көп жағдайда айтып жатады осы firmware немесе микробағдарламаларды жою өте қауіпті себебі ол осы хардуэ, яғни аппараттық жабдықпен физикалық жабдықпен бірге зауыттан бірге келеді және егер ол сәтсіз ә, сәтсіз орнатсаңыз немесе сәтсіз жаңарту жұмыстары жүретін болса сіздің құрылғыңыз мүлдем жұмыс жасамай қалуы мүмкін енді компьютерді де осы биосты обновить ету яғни жаңарту немесе биосты қайтадан орнату өте сақ іске жұмыс іске асылуы керек яғни сіз сенімді болмасаңыз бірден жойып немесе жаңартам деп ойламаңыз Ә, оны іске асыру үшін сіз яғни бірнеше ша, сақтық шараларын алдын ала қарастыруыңыз керек мысалы ол жерде ең бастысы мысалы тұрақты тоқ көзі яғни компьютеріңіз өшіп қалмауын қадағалаңыз ә, сізге мысалы UPS қажет болуы мүмкін немесе қосымша тоқ көзі қажет болуы мүмкін сондай ақ биосты жаңарту барысында ешқандай қосымша бағдарламаларды немесе қосымша жұмыстарды жасамайсыз ол сәтті өткенін соңына дейін күтесіз егер сәтсіз өтіп, өтіп қалған жағдай болса онда сіздің жүйелік тақшаңызды немесе құрылғыңызды мүлдем іске жарамсыз болып қалуы мүмкін екенін айтқым келеді алайда биosты жаңартуда кейбір жағдайда қажет болып жатады мысалы сіздің компьютеріңіз бірнеше уақыт өткеннен кейін ескіруі мүмкін және де жаңадан шыққан технологияларды жаңадан шыққан бағдарламаларды қабылдамайтын жағдай болады сол кезде осы биосты жаңартсаңыз ол жаңа компьютерлерді жаңа құрылғыларды жаңа операциялық жүйелерді түсінетін болады мысалы менде жағдай болған ноутбукта windows он операциялық жүйесі орнатылмады себебі ол жердегі bios бағдарламасы windows 10-ның 64 биттік нұсқасын немесе 32 биттік нұсқасын қабылдай алмады және BIOS-ты жаңартқаннан кейін осы операциялық жүйені орнатуға мүмкіндік туындады енді достар баос және де микро бағдарламалар түсінікті болды деген ойдамын олай болса келесі сабақта кездескенше мен сіздермен әзірге қоштасамын